Бүгін сондай-ақ елімізде құтқарушылар күні. Бұл өрт сөндірушілер, азаматтық қорғаныс және суда құтқару қызметі мамандарының кәсіби мерекесі. Адам өміріне төнетін түрлі қауіптермен еш үрейсіз бетпе-бет келіп, өз бастарының емес, айналасының амандығына кепіл болып жүрген маман иелерімен әріптесім Нұрсұлтан Нұрсейіт тілдесіп келген болатын. Парасат Торғай 4 жылдан бері өзіне жүктелген міндеттерді мүлтіксіз орындап келеді. Әскерден келгеннен кейін осы салаға қызығушылық танытқан. Кешегі тасқында Миялы Құлсары жерінде авариялық құтқару жұмыстарына белсенді қатысты. Бұл салада тек мамандығын шексіз жақсы көретін және өз таңдауына адал қызметкерлер ғана жұмыс істей алатынын айтады. Өзің физически дайын болмасаң, адамды құтқару да қиын ғой өзіңе. Сол сияқты адамдарды құтқару мақсатында біз күнде жатпай тұрмай дайындаламыз. Каждый секунд маңызды бізге. Бұл ертең біз адамды құтқарған жағдайда біз оны алғыш алмай қалсақ үлкен өкініш болар еді. Парасаттың бойында бар, я, мана ер мінезді өртте жұмыс жасағаны қорықпайды. Көзге түсіп қазіргі уақытта аға өрт сөндіруші лауазымына ие болды. Өзгенің өміріне араша түсу үшін өз жанын шүберекке түйген осындай жандардың тағы бірі Ержан Қалабаев. Оның бұл мамандыққа деген аңсары бала күнінен ауған. Аға буынның ізінен еріп, өкше басып келе жатқан ол мамандығын адаспай тауыпты. Биыл бұл салаға келгеніне 15 жыл толды. Өтіп атанда көрдім бе осы саланы, балдарын. Жүгіріп жүреді, турникте атылып жүреді мана. Содан қызық болды маған. Адамдардың өмірін құтқару бәріміз үшін парыз. Батылдық керек, құтқарушылық жұмыс өте маңызды. Өте керек деп ойлаймын. Болашақ мына өсіп жатқан балдарға үлкен сабақ деп ойлаймын ол да. Қызметтегі әр құтқарушының артында отбасы бар. Балашағасы мен шағын мемлекеттің түтінін түтетіп отырған әрбір келіншек азаматының өмірі үшін алаңдайды. Иә, қауіп-қатерге толы жұмысын адал, зор жауапкершілікпен атқарып жүрген құтқарушылардың еңбегі талайға үлгі. Сондықтан бүгінгінің батырына айналған еңбек адамдарының мерейі лайым үстем болуға тиіс. Нұрсұлтан Нұрсейіт, Өнербек Жаңабай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Атырау.